Қайырлы қадірлі көрермен, тікелей эфирде ақпарат студияда Шерхан Жамбулұлы және сурдо аудармашы Самал Нұрым. Бүгін көретіндеріңіз. Қарағанды облысы Ботақара кентінде төтенше жағдай. Тұрғын үйде жарылыс болып, екі адам қаза тапты. Балалары бар, бір ұлы болған, бір немересі бар, келіні бар. Қазір білмеймін олар қайда екен, бәлесіне шығар. Апатқа не себеп болды? Зардап шеккен тұрғындардың жағдайы қалай? Енді ауыз су мен автокөлікті жууға тыйым салынуы мүмкін. Бір мерзім береміз. Қазір мерзім дәл анықталған жоқ. Жыл, 5 жыл болады ма, 6 жыл болады ма? Көлік жуу орындары мен моншалар қандай суды пайдаланады? Ірі компанияларға бақылау күшеймек. Жер қойнауын қазып, қыруар пайда тауып отқандардың табысы жіті тексеріледі. Жалпы қаржылық жағынан түсімдер ұлғаяды деген ойдамыз. Сосын прозрачность кеңейеді. Үш апта қар құрсауында қалған шығыстағы Шанағат ауылына жол ашылды. Жолдар күтіп ап, ауылымызды ашты көшеде. Жолды енді екі машин сабыны жүрет жеріне дейін. Енді тіршілігімізді жасаймыз. Сыртпен байланыс үзілген өзге мекенге арнайы техника қашан жетеді? Елімізде даму тежелген балалар саны көбейіп барады. Мамандар дабыл қақты. Тәжірибелер айтады ғой, тілі шығады, ештеңе етпейді. Туыстың біреуі әкесі 4 жасында сөйлеп кеткен. Алғашқы белгілері қандай, қалай емделуге болады? Бұл Қарағанды облысының Ботақара кентіндегі жарылыс болған екі қабатты тұрғын үйдің апаттан кейінгі көрінісі. Көріп тұрғанымыздай 12 пәтерлі үй ортасынан опырылып түскен. Ботақара Бұқар Жырау ауданының орталығы Қарағанды қаласынан алшақ емес, қазір елді мекенде төтенше жағдай жарияланды. Жарылыстан екі адамның қайтыс болғаны белгілі, бірнеше адам ауруханада. Әріптесім Руслан Нұрланұлы оқиғаның қалай болғанын тарқатып айтсын. Жан түршігерлік оқиға түнгі сағат 12-ден аса болған. Жұрт шырт ұйқыда жатқанда екінші қабаттағы пәтерде газ баллоны жарылып, үй ортасынан опырылып түсті. Екі адам қаза тапты. Шекер Уәлиева үй 2014 жылы пайдалануға берілгеннен бастап тұрады. Жылдар бойы тату тәтті тұрып жатқан көршілерінен бірақ сәтте айырылдық дейді. Танимын, кім алмай мен кім төлеген, екі ерлі зайыпты. Балалары бар, бір ұлы болған, бір немересі бар, келіні бар. Қазір білмеймін олар қайда екен, бәлесіне шығар. 12 пәтерлі үйде барлығы 46 тұрғын бар. Жарылыс кезінде соның 35-і іште болған. Газ баллоны екінші қабаттағы пәтерде жарылған. Ондағы екі ер адам күйіп қалған. Бірінің жағдайы ауыр. Денесінің 80%-ын күйік шалған. Екеуі де қазір аудандық ауруханада ем қабылдауда. Төбе плиталарының құлауы салдарынан тура төмендегі пәтерде тұратын ерлі зайыптылар қаза тапты. Ал олардың немересі ауыр жарақаттанған. Екі ересек науқас Бұқар Жырау аудандық ауруханасында стационарлық ем алуда. Олардың ең көп зардап шеккені 80%-дық күйік алды. Зардап шеккен бала санитариялық авиация желісі бойынша облыстық балалар клиникалық ауруханасына ауырлығы орташа дәрежедегі жеткізілді. Қазіргі уақытта реанимация бөлімшесінде. Жарылыс болған пәтерде екі Өзбекстан азаматы болған. Үй иесінің айтуынша олар жөндеу жұмыстарын істеп жатқан. 29 қаңтарда пәтерге газ баллоны жеткізілген. Алдын ала болжам бойынша 27 литрлік пропан газы техникалық қауіпсіздікті сақтамау салдарынан жарылған. Құтқару кезінде тірі табылған 5 адамды үйінді арасынан алып шығу қиындық туғызды дейді мамандар. Газдың шығуынан газовый смесь деп айтады, газовозжигательный смесь. Сол жерде хлопок взрыв болған, ол жерде өртсіз жану жағдайы болмаған. Құтқарушылар жанында арнайы құралдарды дамкраттардың көмегімен көтеру арқылы кранның көмегіменен көтеріп, жаңағы адамдарды аман есен алып шықты. Қазір жергілікті сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Зардап шеккендерге келтірілген залалды бағалау жөнінде арнайы комиссия құрылды. Қазмейір сарапшыларының қатысуымен опырылған үй тексеріліп жатыр. Тұрғындар әзірге туыстарының үйіне орналасқан. Ол кісілерге жалдамалы үйлерді шешіп береміз. Ары қарай үйдің мәселесін толығымен шешетін боламыз. Біріншіден мына үйдің өзі тиісті мамандары өзінің сараптамалық жұмыстарын жүргізу керек. Әлеуметтік жағдайды төмен әр санаттағы адамдарға салынған үйлер, сондықтан да бұл жерде сол санаттағы адамдарға ғана беріледі. Ботақарада екі қабатты 12 үй бар. Соның екеуі жылу қазандығына қосылмаған болса, біреуі осы. Тұрғындар пәтер ішінен пеш жағады. Жалпы екі қабатты үйлерге газ баллонын пайдалануға рұқсат етілгенімен, жұрт көбіне қауіпсіздікке немқұрайлы қарайды дейді төтенше жағдай мамандары. Қазір осы оқиғаға байланысты арнайы штаб құрылды. Тұрғындарға жан-жақты көмек көрсетіледі. Мамандар мына үйдің
тұруға жарамдылығын тексереді. Егер жарамсыз деп табылса, жергілікті билік тарапынан 12 отбасына пәтермен қамту мәселесі қарастырылмақ. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Я Ботағарадағы жарылыстан екі адам қаза тапты, тағы бір бала мен ер адам ауыр жағдайда жатыр. Оқиға қатысты полиция қылмыстық іс қозғады, тергеу амалдары жүріп жатыр. Олар газ баллонының жарылуына не себеп болған, оған кім кінәлі екенін анықтамақ. Дегенмен төтенше жағдай мамандары жасаған алдын ала қорытындыға сүйенсек, қауіпсіздік шаралары сақталмаған. Көгілдір отыны бар баллонды суықтан жылы жерге кіргізген болуы мүмкін. Оқиғаның жай-жапсарын құқық қорғау органдары анықтайды. Айта кетейік, мамандар қираған баспана орнында пайда болған үйінділерді тазартып болды. Жергілікті атқарушы органдар кранмен 3 экскаваторды апат орнына жеткізді. Осының арқасында мамандар үйінді астынан 5 адамды алып шықты. Ал қаңтардың 4-ті күні Оралдағы Риздық дәмханасында болған жарылыс бойынша тергеу әлі жалғасып жатыр. Қайғылы оқиғадан 3 адам қаза тауып, 6-ауы жараланған еді. Зардап шеккендер 1 айға жуық ауруханада емделіп шықты, кейбірі тіпті шетелде емін жалғастырып жатыр. Үйінді арасында аман қалғандардың қазіргі жағдайы қалай? Ардақ Мұратқызы рет-ретімен. Оқиға қаңтардың 4-ті күні түнгі сағат 2-лер шамасында болған. Әуелі газ қоспасы жарылып, осы ғимараттың оң жақ қабырғасы мен төбесі опырылып ортасына түскен, кейін өрт шықты. Қазір мінекей дәмхананың орны үйіндегі айналған. Құтқарушылар қирандының астынан 3 адамның денесін алып шықты. Аман қалған 6 адамның бірі сол күні жұмыстан кейін досымен бірге ас ішуге бас сұққан Бегайдар Акташов. Ол зардап шеккен тағы 4 адаммен бірге бір айдай ауруханада жатты. Қазір ауылында. Мен отырған жерден тәптас төбеден құлады, от деген төмен қарай. Осын тек мен орнынан қолымнан соткым шықтарын бір айтылсын тұрмын ау деген. Жоқ, не тұр бір дене ау деп айтып болғаным жоқ. Бір уақыты отмен, бетмен, үстімен төмен қарай құйылықта жарылды. Бұл аңяны түстіресі түгірді ортасына күшті. Отосын төбесі тұрмай алған орнынан. Бұл дене алаңдақ болдым екен білмедім қалай екен. Көзімдер шым айналада тастай қараңғы. Өрт, адамдардың даусы, қыз балдардың даусы шыңғырып жатқан көмектесіңдер деген. Бірақ Бегайдардың күрек жарығы бар екен, денесін күйік шалса да аман қалды, емін жалғастырады. Жарылыстың күшті болған соншалық, дәмханаға тиіп тұрған 5 қабатты тұрғын үйдің терезесі сынып, есігі бүлінді. 4 пәтер және дүкен мен кеңсенің мүлкіне залал келді. Жарылыс салдарынан біздің дүкеніміз зардап шекті, бірақ қазіргі таңда осы зданиені салған застройщик өз мойнына алып, осы жерлерімізді бәрін әзірше терезелерімізді салып берді, жаңағы сосын мүз документіне есіктер соның бәрін қайта орналастырды. Оқыс оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу жалғасып жатыр. Дәмхананы жалға алған кәсіпкер 2 айға қамалды. Прокурор оған өрт қауіпсіздігін сақтамай, қайғылы жағдайға жол берді деп айып тағып отыр. Тағайындалған сараптамалар бойынша қорытындылар бүгінгі күні дайын емес. Қазақстан Республикасы қылмыстық процестік кодексінің 192 бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеп тексерудің мерзімі 2 ай. Оқиға кезінде газ ауа қоспасының жарылысы орын алды. Ал енді нақты өрттің жарылыстың себебі эксперттердің нәтижесі қорытындысына сәйкес белгілі болады. Жарылыс пен өрттің болжам бойынша газ баллонынан ба, әлде құрылыс материалынан ба, нақты неден болғаны әзірге белгісіз. 3 адамның өмірін жалмап, 6 адамға ауыр жарақат салған оқиғаға кімнің кінәлі екенін енді сот шешеді. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Орал. Осы газ баллоны жарылған жағдайлар азайыр емес. Мәселен, Жетісу облысында соңғы 5 жылда 12 жағдай тіркелген. 31 адам зардап шегіп, 2 адам қайтыс болды. Ал өткен жылы осындай 5 қайғылы оқиғада 10 адам түрлі дене жарақатын алса, 1 адам көз жұмды. Бұл төтенше жағдайлардың басым бөлігі тұрғындардың сұйытылған газ баллондарын дұрыс пайдаланбау салдарынан, дейді құтқарушылар. Сондықтан үйді аралап тексеру жұмыстарын жиі ұйымдастыруға тура келеді. Тек Талдықорған қаласында 842 көпқабатты тұрғын үй болса, олардың 300-ден астамы орталықтандырылған газ жүйесіне қосылмаған. Яғни мұндағы тұрғындардың басым бөлігі пәтерлерінде газ балонын немесе электр плиталарын қолданады. Өзгеде ақпар, Ақтөбеде кәсіпкерді қорқытып 35 миллион теңге талап еткен күдіктілер ұсталды. Полиция департаменті экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері жедел іздестіру іс-шаралары барысында 2 адамды ұстады. Олар ішкі істер органдарының есебінде тұрған. Құқық қорғаушылар екеуінде ақшаның бір бөлігін алып жатқан сәтінде қолға түсірді. Күдіктілерден бұған дейін жәбірленушілерден алынған 4 миллион теңге, бірнеше ұялы телефон, банк карталары мен пышақ тәркіленді. Қазір бопсалау фактісі бойынша тергеу жұмыстары жүріп жатыр.
Жастар теріс діни ағымдардың жетегінде кетпеу үшін әуелі білім беру ісін жетілдіріп күшейту керек. Сарапшылар осындай пікірде. Ал парламент мәжілісінің бірқатар депутаты асыл діннің атын жамылып жүрген жат ағымдарға тыйым салу үшін заңға өзгерістер енгізуді ұсынбақ. Өздеріңіз көріп отырсыздар, бізде діннің атын жамылып өздерінің жұмысқа ойларын іске асырып жүрген ағымдар көп. Дін атын жамылып жүрген секталарға тыйым салу үшін жалпы осы рухани бағытты реттеу үшін қазір депутаттар бастама көтеріп, дінге қатысты заңдарға өзгерістер енгізейін жатырмыз. Осы мәселемен біз заң жүзінде бұл дін атын жамылған жаңа секталарды, ағымдарды реттеуіміз керек. Дін бұл жаңа айтыпын бейбітшілік, бұл гумандық нәрселерді насихаттайтын ілім. Қоғамның мәдениет деңгейі қоғамдағы білім деңгейімен тікелей байланысты. Сауаттылықпен, өйткені зиялы, білімді, мәдениетті адамның қалпы бөлек, ондай адамды тәрбиелеп қалыптастыру керек. Осы қоғамдық институттар болу керек. Дінмен күресудің жалғыз жолы білімнің сапасын арттыру. Бұған насихатпаған жастар, жаңағыдай білімі төмен болғандықтан, мектептердегі ағарту жұмысы, білім беру жұмысының сапасы өте төмен болғандықтан соған шалдығады. Ал ондай нәрсе болмау үшін қоғамда шын мәнінде қоғамға маңызды мәселелер талқылануы керек, қоғамдық құндылықтар талқылануы керек. Елімізде даму процесінен кешіккен балалар саны көбейіп барады. Мамандар осылай деп дабыл қақты. Олардың басым бөлігіне бұл диагноз туа бітті қойылмайды. Дәрігерлердің пайымынша бұл мәселе көбіне ата-ананың салғырттығынан болып жатады. Баланың дамуындағы іркілістің алғашқы белгілері қандай, оны қалай емдеуге болады? Әріптесім айтады. 4 жастағы бұл бала отбасының кенжесі. Тетелестеріне қарағанда сылбыр, ересектердің көмегінсіз киініп ас тәше алмайды. Ата-анасы әуелде бұны еркелік деп қабылдаған, дамуында тежелуі бар екенін білмедік дейді. Бұрын мен балам мысалы күртесін шеше алмай, сөйтіп тұратын, аяқ киім кие алмай, нас киімін шеше алмай, сөйтіп түсінбейтін, қалай кию керегін, алдын артын білмейтін. Өзімнен де көремін, негізі үйде кенжем ғой. Оны өзіміз шешіндіреміз, киіндіреміз дегендей. Бүкілін өзіміз істейміз, сол бізді жұмсайды өзі де, бірақ оны еркенінде енді уақыты болады ғой. Бұл дерттің белгілері барлығында бірдей. Бала өз есімін білмейді, кері байланыс жоқ, ата-анасының көзіне тура қарамайды. Ата-әжелер айтады ғой, тілі шығады, ештеңе етпейді. Бір туыстың біреуі әкесі 4 жасында сөйлеп кеткен деп айтады. Психолог мамандары өте жақсы жұмыс істейді. Соларға жүгінсе, жақсы мәлімет алса, кеңес алса, бұл балаларды нормативтік балалардың қатарына кіргізу өте жеңіл және оңай болады. Қазір еліміз бойынша 1600-ден астам бала психикалық дамудың бұзылуына байланысты тіркеуге алынған. Басым бөлігі Шымкентте, 574 бала. Денсаулық сақтау министрлігінің дерегі бұл. Логопед маманның айтуынша, бала дамуының кешеуілдеуіне бірнеше фактор әсер етеді. Травмы во время беременности и травмы во время родов. Ең басты себеп жүктілік кезден басталады. Жүктілік кезде анасының күйзелісі, немесе босану кезінде қиындықтар. Сондай-ақ экология, отбасы қандай жерде тұратыны да әсер етеді. Дәл қазір бала тілінің моторикасын дамуына гаджеттердің зияны көп. Көп ата-ана балаларымен сөйлеспейді, тиісті деңгейде көңіл бөлмейді. Осыдан кейін бала одан сайын жабыла береді. Ал әр баланың денсаулығы мен уақытылы дамуы ата-ананың жауапкершілігінде екені анық. Бұл күйді бастан кешірген Мадина баласын тұрақты дамытумен әлі күнге дейін айналысады. Нәтижесі бастапқыға қарағанда едәуір жақсы. Сондықтан дәрігерлер даму процесінің бұзылуының алдын алу үшін балаға ұдайы көңіл бөлуге кеңес береді. Оңғар Алпысбайұлы, Жұлдыз Шалқарбек, Қуаныш Ғалымұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Астана. Қорғаныс министрлігі бітімгер, яғни жұмыс бабымен шетелде жүрген әскери қызметші жарақатанып қалса, немесе қаза тапқан жағдайда оның отбасына заңнамаға сай төленетін өтемақының көлемін жариялады. Әскери қызметші қызметтік міндеттерін атқару кезінде қайтыс болған жағдайда төленетін төлем 60 айлық жалақыны құрайды. Ал жарақаттанған жағдайда жарақатына байланысты тағайындалады. Айлық демекші, айлығы миллионнан асатын мамандықтар бар. Олар кімдер? Бұл жайлы ақпараттан соң шығатын ашық алаңда айтады. Қазір режиссерлер әріптесім Ерғанат Көпжасарды қосса. Ерғанат, миллион табу үшін не істеу керек? Шерхан, не істеу керектің қазір айтамыз, бірнеше минуттан кейін, бірақ бұл жерде 1 миллион емес, ай сайын бірнеше миллион табыс табуға болатынын айта кетуіміз керек. Ең бастысы мамандықты дұрыс таңдай білуіміз керек, өйткені бүгін алған біліміңіз ертең мүлдем қажетке жарамай қалуы мүмкін. Оны өткенде Егемен Қазақстан газетіне берген сұхбатында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев айтқан еді. Бірақ бұл жерде тағы бір баса назар аударатын үлкен бір мәселе бар.
Bizdin 20 мыңнан астам жасымыз Оңтүстік Кореяда жұмыс жасап жүр деген ақпаратты естіген шығарсыз. Бұдан бөлек былтырдың өзінде Англияға, Англия фермаларында жұмыс істеуге 10 мыңнан астам қазақстандық өтініш берген екен. Осы себепті біздің жастарымыз, жас азаматтарымыз ақыл көздері шетел аспай елде миллиондап табыс табу үшін еңбек нарығы қандай реформаларға өту керек. Бүгін осы мәселені, өзекті мәселені талқылаймыз. Әзірге көрермендерімізді арнадан ауыспай бізбен бірге болуға шақырғым келеді. Шерхан. Иә, өте қызық әрі маңызды тақырып. Ашық алаңды күтеміз, ақпараттан кейін көреміз. Ал зейнетақы активіндегі 173 миллиард теңге қайда жұмсалатыны белгілі болды. Бұл жайында Айя Мүтәлі экономика жаңалықтарында айтып береді. Айя, ақша сонымен қайда жұмсалады? Рахмет, Шерхан. Ақша инвестициялық жобаларға жұмсалады. Толығырақ экономика айдарында айтып беремін. Коммуналдық қызмет ақысы тағы қымбаттайды. Ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантаровтың айтуынша, биыл тариф 20-30%-ға дейін көтеріледі. Бұл барлық коммуналдық қызметке қатысты. Тарифті өсіру арқылы инфрақұрылым желілерін жаңартпақ, себебі инженерлік нысандар, оның ішінде су құбырлары, кәріз жүйесі әбден ескірген. 40 мыңнан астам отбасы үшін коммуналдық төлемнің бір бөлігін мемлекет төлейді. Мұндай көмек коммуналдық шығыны айлық табысының 10%-нан асып кеткен жағдайда беріледі. Жер қойнауын пайдаланушыларды бақылау күшейтіледі. Ірі компанияларды салық төлемі мен негізгі табысы тексеріледі. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитеті хабарлады. Былтыр мұнай-газ, тау-кен, пайдалы қазбалар саласындағы кәсіпорындар 10 триллион теңге көлемінде салық төлеген, ал енді бақылау күшейсе, жыл сайын тағы 50 миллиардтан аса қаржы бюджетке түсуі мүмкін. Жалпы елімізде 5 мыңнан аса жер қойнауын пайдаланушы компания бар. Қазір парламент қарауында жатыр, мәжіліс қолдады. Бірінші отырысында, ертең екінші отырысы өтеді. Жалпы қаржылық жағынан түсімдер ұлғаяды деген ойдамыз. Сосын прозрачность кеңейеді. Сол мынандай сделкалар бойынша жариялық қарауға мүмкіндік береді. Еліміз зейнетақы қорының қаржысына вагондар сатып алмақ. Бұған дейін Ұлттық банк зейнетақының 173 миллиард активіне Байтерек холдингінің облигацияларын сатып алғаны туралы ақпарат таратты. Ұлттық экономика министрлігінің дерегінше бұл қаржы толығымен инвестицияға жұмсалады. Яғни инфрақұрылымдық жобаларды қаржыландыруға, соның ішінде жолаушы және жүк вагондарын сатып алмақ. Бұл жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік береді, дейді министр. Большая часть зейнетақы қоры бәйтерек облигацияларын сатып алу сияқты қаржылық операцияларды бұған дейін де жүргізген. Зейнетақы ақшасы әрдайым айналымда жүруі тиіс. Олар сенімді қаржы құралына салынуы керек. Оның қатарында бағалы қағаздар бар. Сонымен қатар квазимемлекеттік бірлестіктердің облигацияларында атап өткен жөн. Валютаға тоқталайық. Доллар тағы арзандап, теңге нығая түсті. Қор биржасында күндізгі сауда-саттық бойынша 1 доллар 448 теңге, евро 485, рубль 5 теңгеден сатылып жатыр. Бүгінге маңызды экономикалық жаңалықтар легі осы. Көлік жуатын орындарға ауысуды пайдалануға тыйым салынуы мүмкін. Мәселен, қазір мәжілісте қаралып жатыр. Су ресурстары және ирригация министрі Нұржан Нұржігітов осылай деді. Қазір еліміздегі жалпы ауысудың 15%-дан астам бөлігі техникалық мақсатқа жұмсалады. Бұл үлкен ысырап, сондықтан су кодексіне өзгеріс енгізілмек. Біз енді оны мәжілісте, сенатта депутаттармен бірге, жалпы қоғаммен бірге оны шешім қабылдаймыз. Сол уақыт береміз, сөйген сол кәсіпкерлер сол уақытта міндетті түрде сол құрал жабдықтарды орнату керек. Суды алған суды қайта пайдаланған сөйін қайта оны өндеп, оны қайттан пайдаланды. Повторный использование дейміз ғой. Осы норманы біз су кодексіне кіргізейін деп отырмыз. Су мәселесі бүгін үкіметте жан-жақты қаралды. Су ресурстарын пайдаланудың 2024-2030 жылдарға арналған тұжырымдамасы таныстырылып қабылданды. Құжат негізінде ел аумағында су қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жаңадан 20 су қоймасы салынады. Қолданыстағы 15 қойма қайта жаңғыртылмақ. Сондай-ақ 14 мың шақырымнан астам суару арнасы мен гидротехникалық құрылыстар жөнделеді. Ал ауыл шаруашылығы саласында жұмыс істейтіндер үшін үлкен жеңілдіктері жасалады. Жұмдаманың маңызды бағыты су үнемдеуді ынталандыру. Біз қазір фермерлерге су беру құнын субсидиялап отырмыз.
Сондай-ақ су үнемдеу технологияларын сатып алуға жұмсалған шығынның 50%-ын өтейміз. Биыл бұл межені 80%-ке дейін көтеру жоспарланып отыр. Ақпараттан әрі қарай көріңіз. Үш апта қар құрсауында қалған шығыстағы Шанағат ауылына жол ашылды. Жолдар күтіп ап, ауылымызды аштық көшеде. Жолды енді екі машин сабады жүрет. Жерге дейін енді тіршілігімізді жасаймыз. Сырттен байланысы үзілген өзге елді мекенге арнайы техника қашан жетеді? 20-дағы жастар да қатерлі дертке шалдығып жатыр. Алматыда іші құбырына шалдыққан науқастардың саны күрт көбейген. Қауіпті аурудың алдын алу үшін не істеу керек? Күн сайын 40 тонна азық-түлік, Париж олимпиадасының тамақ мәзірі дайын. Спортшыларға қандай тағам түрлері ұсынылмақ? Алматы қызылша ауруы қайта асқында бір айдың ішінде 800-ден аса жағдай тіркелген. Санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті олардың 500-ге жуығы 14 жасқа толмағандар дейді. Дәрігерлер екпе алмаған балалар вирустық инфекцияға тез шалдығып жатыр деп дабыл қағуда. Былтырдың өзінде Алматыда 5000-ға жуық адам қызылша жұқтырған. Дәл осы Алматыда тоқ ішек пен тік ішек обырынан көз жұмып жатқан науқастардың саны күрт көбейген. Былтыр 210 адамның ажалы дәл осы кеселден келген. Онкологтар қатерлі дерттің дендеп бара жатқанына тез дайындалатын тамақ пен тәтті сусындар себеп дейді. Сондай адамдардың салауатты өмір салтын ұстамауы да аурудың дендеуіне жол ашып тұрған жеткізді. Дәрігерлер уақытында скринингтен өту маңызды екенін алға тартады. Өйткені бастапқы сатысында толық емделіп кету мүмкіндігі бар. Мамандар бұрындары ішек обыры 60 жастан асқан кісілерде кездессе, қазір тіпті 20-дағы жастарға да осындай диагноз қойылып жатқанын айтады. Қазақстанда негізі 2011 жылдан бері арнайы скрининг бағдарламалары жүріп жүр. Ол мемлекет тарапынан кепілдік ретінде бәрі тегін. 11 жылдан бері ең бастысы сол тоқ ішек пен тік ішектің скринингі жатыр, мойынның скринингі және сүт безінің скринингі жүріп жатыр. Соған қарап тоқ ішек пен тік ішекті 50 жастан бастап науқастардың бәрі жергілікті емханаларда тегін шақырылады. Арнайы тест бар, IFOP тест дейді. Тоқ ішекте қан бар ма жоқ па соны арнайы тәсілмен есептейді. 2 жыл сайын шақырып тұрады жергілікті емханаларда. Қазақстанда жыл сайын 39 мыңға жуық адам қатерлі ісікке шалдықса, 14 мыңнан астам науқас қайтыс болады. Ал онкологиялық есепте 200 мың қазақстандық тұр. Басым бөлігі сүт безі, өкпе, тоқ ішек пен тік ішек және асқазан рагымен күресіп жүр. Шығыстағы Марқакөл ауданындағы Шанағаты ауылынан ауылына бүгін ғана жол ашылды. Енді мамандар қолда бар арнайы техниканы Балықтыбұлақ бағытына жұмылдырады. Ең алыстағы бұл шағын екі ауыл қаңтардың 6-сынан бері сыртпен байланыс қалған. Бастапқыда 10 тәулік жарықсыз отырды. Жол ашылмаса да энергетиктер шаңғымен жүріп, электр сымдарымен ақау шыққан жерлерді қалыпқа келтірді. Ал бүгін таңертең жол тазалаған арнайы техникалар Шанағатыға жетіп, ауылдың ішіндегі көшелерді қардан тазалап, енді Балықтыбұлаққа бағыт алды. Шанағатта 30-дан аса, ал Балықтыбұлақта 20 отбасы тұрады. Бір апта ашып келді. Күндіз түні таңертең сағат 6-тан келді. Жолда күтіп ап, ауылымызды ашты көшеде. Жолда енді екі машин сабады жүреді. Жеріне дейін енді тіршілігімізді жасаймыз. Қазіргі уақытта Төсқайын Балықтыбұлақ жол ашылуда. 25 шақырымның 15-ші шақырымына таяқ қалдық. Енді бұйыртса бүгін ертең не Балықтыбұлақ та ашылуға тиіс. Міне Шанағаты да қазір тіршілік басталды. Енді қазіргі уақытта шөптеріне кішкене жол ашып көмектесеміз. Абай облысындағы Көктерек ауылында мектептің күрделі жөндеуі қыс ортасына дейін созылып кеткен. Құрылыспен шұғылданған мердігер компания түрлі сылтау айтып, келісім шартта көрсетілген мерзімнен кешігіп отыр. Салдарын сол баяғы оқушылар мен ұстаздар тартып келеді. Ал облыстық білім басқармасы жұмыстың аяқталуын күтуден басқа шара жоқ деп отыр. Өңірден Ержан Жақып баяндайды. Көктерек орта мектебінде 171 бала оқиды. Оған қоса 40-қа жуық бүлдіршін мектепке дейінгі біліммен қамтылған. Мектеп ғимаратын күрделі жөндеу үшін облыс бюджетінен 260 миллион теңге бөлініпті. Тендер тұтқан Кранстрой сервис компаниясы жұмысы бір ай кешігіп бастаған. Енді қыс ортасында аяқтай алмай, өздерін де, өзгені де әбігерге салып қойған. Материалдар алыстан келеді. Мына жерде материал жоқ. 90 айының 16 күнін тапсырып үлгердік. Ауа райына байланысты кешігіп жатыр. Алла қаласа осы айда
31'ine tapsırmız deyip jatırmız. Оқушылар мектептің жөнделіп болған сынып бөлмелерінде оқып жатыр. Алайда бітпеген жұмыс шаш етектен. Қазір мектептің екінші бөлігінде құрылыс әлі жүріп жатыр, бірақ та 12-де бір нұсқасы жоқ. Ал мердігер компания өкілдері құрылысты осы айдың соңына дейін аяқтаймыз деп уәде беріп отыр. Бірақ та мынандай қарқынмен әлі талайға созылатын сияқты. Құрылыстың оқу ортасына дейін созылуы оқу процесіне кедергі келтіргендігін ұстаздарда жасырмайды. Қазір ғимараттың екінші бөлігіндегі балабақша жұмысы тоқтап тұр. Спорт залы, акт залдары бітпеген. Ремонт жүріп жатқан кезде балалардың өмір қауіпсіздігіне өте көп алаңдадық. Көп ата-аналар наразылық білдіріп келді бізге. Ремонт жүріп жатыр, бұл қалай сабақ болады деген ойда болды, амалдадық. Енді бізге мына ауылда ешқандай ғимарат жоқ. Мектеп барып, орналасып, уақытша оқи тұруға. Облыстық білім басқармасындағылар жауапсыз мердігердің кесірінен ОПЖ деп отыр. Құрылыс аяқталса алысымен компанияны сотқа бермек. Мердігерлер жергілікті емес, басқа да ұтып алған ғимараттар мен объектілерде тура сондай жағдай болып тұр. Облыс көлемінде олар бірнеше немен ұтып алған. Сотқа беріп, оны жаңағы қаратызым сияқты өзі мердігерлердің сондай бір поставщиктердің тізімі бар. Соған кіргізуге біз міндетті түрде оны орындаймыз. Мемлекеттік тапсырыс арқылы жергілікті емес Шалғайдан келіп жұмыс істейтін көпшілік мердігерлердің ісі осылайша сағышта созылатыны үнемі қайталанатын жағдай. Сондықтан мамандар құрылыспен тек жергілікті компаниялар шұғылданатындай етіп заңға өзгеріс енгізетін күн жетті деп отыр. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Абай облысы. Бүгінде айлығы миллионнан асатын мамандықтар бар. Олар кімдер? Болашақтың мамандықтары жайлы ашық алаңда тарқатып айтады. Бүгінде еңбекке жарамды азаматтардың 40% жастар. Ресми болжам бойынша алдағы 10 жылдықта олар тағы 2 еселенеді. Алайда Z буынның еңбек ақысына қояр өз талабы бар. 20-30-да ашық алаңда жіберіп алмаңыз. Еліміз биыл көшпенділердің дүниежүзілік ойын өткізуге әзірлік жасап жатқан тұста Түркістан облысы Арыс қаласының әкімдігі ұлттық спорт клубын жауып таратып жібермек. Осында шынығып жүрген 250-дей жасөспірім енді жаттығуларын футбол командасының базасында жалғастыруға мәжбүр. Ұлттық спорт командасының болашағы енді қандай болмақ? Тілші материалында. Балам, ұшығып жібересің, қалтаңда ет тұрады, оны көрсетпейсің. Біраз бұл қалқып денесін қыздырып алу керек, қанатын бәрін. Қолындағы құсы нағыз бабына келген ұста Сағидың өзінен маза кетті. Бұған дейін Тараз қаласында өткен сайыста еліміздің жастар арасындағы чемпион атанған ол көшпенділердің дүниежүзілік ойынына қатысуға ниетті болатын. Ұлттық спорт клубы жабылады дегелі бері бапкер екеуі әрсәрі үйде. Әйтсе де жаттығуларын әлі жалғастырып келеді. Күнделікті әр құсты етін көбейтпей, азайтпай, етті ағартып, суға салып, құс семіртпес үшін, азбас үшін бір формада ұстап жарысқа дайындаймыз. Етті қолдан жеп отыр, қолға келіп отыр. Дайын десек те болады жарысқа. Алғашында Жағалтай мен Тұрымтай, қырғи секілді майда құстарды қолға үйреткен құсбегілер қазір ителгі мен қаршығаны түлетіп, аң ілетін деңгейге жеткізді. Оған 2 жылдай уақыт кетті. Атадан қалған мұра ғой бұл негізі. Бірақ соны енді жаңғырып келе жатқан кезде бұл енді. Құсбегілер арқылы елімізді талай мемлекеттерге таныстырсақ деген де үмітіміз бар. Сол енді осындай жабылады деген хабар келді, енді қуанышымыз су сеп күндей болып жатқан жағдай бар енді бұлайша. Түркістан облысында ұлттық спорт түрлері бойынша спорт клубы тек Арыс қаласында ғана құрылған болатын. Мұнда теңгелу, жамбату, аударыспақ, бәйге, көкпар және асық ату үйірмелері жұмыс істеді. Бапкер мен нұсқаушыларды қосқанда 30-ға тарта маман балаларды ұлттық спорт түрлеріне баулады. Барлық спорт түрлерінен мысалы облыста алғашқы үштіктерде көрініп жүргенбіз мысалы. Енді 2 жылда результат, үлкен результат беретін не емес. Спортта результат 5 жылдан кейін сұрау керек те негізі. Қазіргі таңда басты неміз саятшылық болып тұр. Көшпенділікке қатыса аламыз одан дайын шәкірттеріміз. Алайда жергілікті әкімдік клуб бапкерлерін ешқандай нәтиже көрсетпедіңдер деп жазғырып отыр. Оның үстіне жыл сайын бөлінетін 130 миллион теңге қазынаға тым ауыр дейді. Сондықтан енді атты қажет етпейтін ұлттық спорт түрлерін ғана қалдырып, клубты футбол командасының қарауына беруді жөн деп тауыпты. Осылайша әкімдік кезінде өздері ашқан мектепті өздері жауып тастамақ. Бұл жерде аударыспақ, асық, ләңгі тебу, құсбегі олардың бәрі жұмыстар атқарыла береді. Ал мынау көкпар бойынша жылқыларды біз баптауға, оларды ұстауға қаржының тапшылығына қарай ол не түрі болмайды.
Қала әкімдік ұлттық спорт клубын жабу арқылы бюджеттің 100 миллион теңгесін үнемдейміз деп отыр. Таратылғалы жатқан клубтағы басшылық құрамнан өзге мамандар жұмыссыз қалмайды деп сендірді. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Түркістан облысы. Ал Францияда Париж олимпиадасына дайындық қызу, 15 мың атлет келеді деп жоспарланып отыр. Оларға күніне 40 тонна азық-түлік қажет деген есеп қисабы да шығарылған. Мұнша көкөніс пен дәнді, дақыл және түрлі өнімдер жарысқа келетіндерге ас дайындауға жұмсалады. Спортшыларға арналған ас мәзіріне жауапты бас аспаздардың бірі Шарль Гиойдың айтуынша, азық-түліктің 25% жергілікті өнім болмақ. Шілденің 10-нан қыркүйектің 12-сіне дейін әлемнің түкпір-түкпірінен келер атлеттердің астан ләззат алуына 300 аспаз үлес қосады. Француз жасыл жасымығынан дайындалған даль олимпиадашыларға арналған 550 түрлі тағамның бірі. Күніне тағамның 40 түрін ұсынып, 40 мың порция әзірлемекпіз. Өзінің диетологы жоқ спортшыларға ас мәзірін құруға көмектесер мамандарымызда болатын айта кеткен жөн. Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.